Ішкі істер министрлігі қару саудасы ережесін қатаңдатты. Пневматикалық және газ баллонын қолданудың да тәртібі өзгерді. Азаматтық және қызметтік қару айналымына қатысы шыққан заңды бұйрық 1 шілдеден бастап күшіне енді. Шілдеден бастап пневматикалық қаруды немесе газ шашатын шағын құтыны сатып алудың ережесі күшейтіле бастады. Сатып алу үшін кәмелеттік жасқа толғанды дәлелдеумен қатар сотталмағандықты растайтын анықтаманы ұсынып, медициналық қарсы көрсетілімдердің жоқ екендігін дәлелдеуіңіз керек. Ну это для того, чтобы хоть как-то обезопасить, посмотреть, кому мы продаем. Естественно, если, допустим, человек с каким-то психическим расстройством состоит на учете, для чего ему оружие? Правильно же? Ішкі істер министрлігінің мәліметінше 2017 жылдан бері пневматикалық қаруды қолдану арқылы 130-ға жуық қылмыс жасалған. 2018 жылдан бастап Қазақстанға 4000-нан астам дабылдық қару жеткізілген. Кстати, вчера вышло изменение в законе, что теперь отыграли назад часть. Теперь газовые баллончики можно покупать как раньше, свободной продаже. Қару-жарақты сатуға қатысты ереженің өзгеруі тәртіп сақшылар үшін оңтайлы болғанмен, мұның бір ұшы кәсіпкерлерге таяқ болып тиюде. Қазақстанда бір жылдың ішінде қару-жарақ дүкенінің 1/3 жабылып қалған. Сарапшылар қарапайым тұрғындар қорғаныс үшін газ баллонын сатып ала алмаған соң оның орнына дихлофос сатып алады деп есептейді. Арайлым Сатыбалдығызы, Шалқар Алтынбеков, Наталья Заяц, 5 арна.